Бүгін ақжайықтық жастардың көмегімен 8000 медициналық бетперде дайындалды. Егіске 80-ге жоқ ерікті үлес қосқан. Олар қорғаныш құралдарын қаладағы аз қамтылған және көп балалы отбасыларға, сондай-ақ үздіксіз жұмыс режимінде қызмет ететін мамандарға тегін таратты. Эльмира Мирзашва Курки Менбек пәнінің мұғалімі. Педагог төтенше жағдай кезінде қол қусырып отырмай, тұрғындарға көмектесуді ұйғарған. Сөйтіп медициналық маска тігуге кіріскен. Қазір ол күніне 40-қа жуық бетперде тігеді. Оларды еріктілердің көмегімен әлеуметтік осал топтарға таратуда. Эльмираға әріптестері мен оқушылардың ата-аналары да қолдау көрсетуде. Індеттің алдын алуға байланысты маскаларды тігіп, көмегімді тигізіп жатырмын. Осы карантин басталғаннан бері өзіміздің қаражатымыздан және жастар ресурстық орталығының берген маталарын пайдаланып, елімізге жағдайы төмен аз қамтылған отбасыларға маскаларды тігіп осындай көмегімізді тигізіп жатырмыз. Бүгінде қаладағы дәріханаларда медициналық бетперделер тапшылығы әлі өзектілігін жойған жоқ. Қысылтаяң уақытта оралдық еріктілер ортақ іске жұмылды. Волонтерлар қайта пайдалануға болатын 8000 медициналық бетперде дайындады. Оларды аз қамтылған және көпбалалы отбасыларға үздіксіз жұмыс режимінде қызмет ететін мамандарға тегін таратты. Жергілікті жанашыр азаматтардың, яғни кәсіпкерлердің көмегімен қазір біздерге маталар, резинкалар, жіптер алынып берді. Енді қазір сол жаңағы алынған материалға 80 волонтер жұмылдырылып, көп қолданылатын маскалар тігілген болатын. Карантиндік режим кезінде жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың жұмысы тоқтаған жоқ. Олар бүгінде көрсетілетін қызметтерді онлайн режимге ауыстырған. Сонымен қатар біздер волонтерлар қазір көбінесе онлайн кеңес беруге көштік. Яғни біздер өзі жаңағы кәсіпкерлік басқармасымен жұмыспен қамту бөлімімен бірігіп, осы әлеуметтік желілер арқылы қала тұрғындарына онлайн кеңестер беріп жатырмыз. Ақжайық жастары еріктілер қозғалысы көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созуға дайын. Тұрғындар 8-705-143-06-06 нөмірі арқылы волонтерлардың көмегіне жүгіне алады. Ажар Гүлалиева, Алтынбек Тынышқалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.